Біз бұл жердің тұрғыны емес едік, көрші ауданнан көшіп келгенбіз. Бір күні әкей жоғалған биені іздеп кетіп, арада 10 шақты күннен соң қайтып келіп, бізді түнде мал жанымызбен осы ауылға көшіріп әкелді. Сол кезде әкей бұрын түрмеде отырған ағасы Манас көкемді де бірге алып келді. Әкей өте қатал адам болды. Мені мектептен шығарып қой бағуға салды. Үйде тек Манас көкем тыныш жүретін, көп сөйлемейтін адам еді. Уақыт өте әкей екі ағамды үйден қуып жіберді. Отбасында тек мен, шешем және Манас көкем қалдық. Бір күні Манас көкем мен әкейдің арасында үлкен жанжал болды. Әкей өткен өміріндегі ауыр қателіктер үшін жан азабын тартып жүргенін айтты, ал Манас көкем оны балаларына төкпелеп қарсы шықты. Сол сәтте әкейдің көзіне жас келді. Манас көкем үйден кетіп қалды. Содан кейін мен қарапайым қойшы болып күн кештім. Бір күні үңгірге кіріп ұйықтап қалыппын. Сол жерде Манас көкем мені тауып, ол үңгірге қайта барма деп қатаң ескертті. Өйткені ол жер қауіпті құпиямен байланысты екенін айтты. Кейін ол маған бәрін баяндады. Әкем атақты қобызшы болған, ал қара қобыз деген мистикалық аспап үлкен қайғыға себеп болған. Бір албасты қызбен байланысты оқиға бүкіл әулеттің тағдырын өзгерткен. Қобызды екінші адам тартса, үлкен қасірет болады екен. Сол қарғыс бізді қуалап, ауылдан ауылға көшіп жүргенбіз. Енді сол құпия қайтадан менің тағдырыма келіп тірелді. Ақырында Манас көкем мен әкей үңгірге жақындады. Іштен қыздың күлкісі естілді. Мен ішке кірмек болғанда әкей қолында қара қобыз ұстап келіп, «Бектай, құлыным» деп мені тоқтатты.